Бәріңе сәлем. Бүгін мен сіздерге Дэнни цепной пес деген кино туралы айтамын. Фильм 2005 жылы шыққан. Видеоны көрмей жатып, каналға подписаться етуді ұмытпа. Ал егер видео ұнаса, лайк басып, колокольчикті басып қой. Сол кезде видеоны бірінші болып көре аласың. Бұл сендердің аз ғана уақытыңды алуы мүмкін. Бірақ мен үшін 100 000 подписчикке бастайтын жол. Дэнни негізінде адам, бірақ оның мойнындағы қарғы бауын шешкенде ол жыртқышқа айналып кетеді. Дэннидің жалғыз міндеті Барни көрсеткен адамдарды өлтіру. Ол кәдімгі адал итің сияқты, өзінің иесі үшін бәрін істейді. Дэннидің арқасында Барни қарыздарынан құтылады. Ақша төлегісі келмегендерге Дэнниді жіберіп, оған қалай болғанда да төлетеді. Барни үйіне келіп, оны күнделікті торға қамап тастайды. Ол жерде тренировка жасап, ұйықтап, суреттер мен әріптер бар кітапты қарап отырады. Әсіресе оған пианино ұнайды, бірақ неге екенін білмейді. Дэнни әшекейлер дүкенінің бастығы Раффлспен кездеспей тұрып, тоқтамай өз жұмысын істейді. Ол Дэнни туралы біледі. Раффлс оның иесін ұрып жатқанда Дэнни қарап тұрады. Әйтеуір олардан сытылып шығып, Дэннидің мойнында қарғы бауын шешіп үлгереді. Дэнни жұмысына кірісіп кетеді. Ол Раффлсты дүкеннің қақ ортасында қайта-қайта ұрып жатады. Осы жерде Уайт қарап тұрады. Ол төбелес ұйымдастырумен айналысады екен. Оған Дэннидің қабілеті қатты ұнап қалады. Барни сыртқа шығып, оған Дэннидің бүгін құтқармағанын ұнамай қалады да оны торға қамап тастайды. Ол Дэнниді бала кезінен осылай өсірген, оны нағыз төбелескіш етіп тәрбиелеген. Барни кезектері дүкеннен ақша алуға келгенде Дэнниді пианино тұрған бөлмеге тастап кетеді. Ол жерге лампа қойып, егер осы қайта-қайта жанса, тез маған келесің дейді. Бірақ Дэнни қайта-қайта пианиноға есі ауысып тұрады. Ол пианиноның қасына келіп басып қалады. Сол кезде бұл жерге көзі көрмейтін бір кісі келеді. Оның аты Сэм. Ол пианиноның настройкасын дұрыстап, Дэнниді осы жерде жұмыс істейді деп ойлап, маған көмектес дейді. Сол кезде лампаның жанып сөніп тұрған байқап қалып, иесіне қарай жүгіріп барғанда, ол жерде иесі беті қан-қан болып жатады. Ол ашуланып, мен сені сатып жіберем деп торға қамап тастайды. Осы сәтте әлгі төбелес ұйымдастырғыш Уайт келіп, Барниға ұсыныс жасайды. Дэнниді төбелеске қатыстырсаң, жақсы ақша аласың дейді. Алайда ол қарсыласын өлтіруі керек. Барни келіседі. Дэнни екеуі сол жерге келгенде, осы жердің чемпионына жолығады. Дэнниге оны өлтіру үшін 5 секунд жеткілікті болады. Тамағына бірнеше соққы жасап, шаруасын бітіреді. Уайтқа төбелес ұнамай қызықты болғанын қалайды. Барни келесіде солай болады деп жауап беріп, ақшасын алып кетіп қалады. Қайтар жолда ол енді өз істерімен айналыспай, Дэнниді тек осылай төбелеске шығарып, ақшаның астында қалғысы келеді. Мейірімділік танытып, оған сыйлық алғысы келеді. Дэнни пианино дейді. Келісейін деп жатқанда, қапталдан үлкен жүк машинасы келіп, оларға қатты соғады. Артынан Раффлс келіп, автоматпен өлгенше атып кетіп қалады. Дэнни жалғыз өзі тірі қалып қояды. Менің осы уақытқа дейін YouTube'тағы нәтижелерім. Ақиқат KZ каналы соңғы 365 күнде 68 миллион просмотрға 2 миллион 900 мың теңге. Кочевник каналы декабрь айында 1,8 миллион просмотрға 408 мың теңге. Ақиқат KZ 83 мың подписчик. Кочевник бір айда 408 мың теңге. Кино шолу бір айда 20 мың подписчик. Егер де сіз де осындай нәтижеге жеткіңіз келсе, төмендегі WhatsApp нөмірге жазыңыз. Ол әлгі пианино тұрған жерге келіп, ол жерден Сэмнің отқанын көреді. Сэм оны шақырғанда, Дэнни жарақаттанған соң жерге құлап есінен танып қалады. Ол ұйықтап жатқанда түсіне анасы мен Барни кіреді. Ол Сэмнің үйінде ұйқыдан оянады. Сэм өзінің асырап алған қызымен бірге тұрады екен. Дэнни қорқып қалған. Сэм тамаға келсе, кроваттың астына тығылып қалады, бірақ жаймендеп үйрене бастайды. Пианино ұнайтынын біліп, Виктория оған синтезатор әкеліп береді. Тамақ ішіп отырғанда, оған қасықты ұстап тамақ жеуді үйретеді. Жаймендеп ол адам кейпіне келе бастайды. Сэм оның мойнындағы қарғы бауын шешкісі келеді, бірақ ол қорқып қарсы болады. Ол Дэнни екеуі Викторияны сабақтан күтіп оқуына көмектеседі. Бірге дүкенге барады. Енді үнемі Дэнниді қасынан тастамайды. Үйге келгенде тамақ істеуді үйретеді. Сэм суреттерін қарап отырып, оған қалай соқыр болып қалғанын айтады. Кезінде Викторияның анасының күйеуі оның досы болған екен. Досы қайтыс болған. Кейін Викторияны туып, оның анасы мен Сэм көлік апатына ұшырап, анасы қайтыс болып, Сэм соқыр болып қалған. Содан бері ол Викторияға өз қызындай қарайды екен. Дэнни осыны тыңдап отырып, өз анасының мүлдем есінде жоқ екенін түсінеді. Дэнни Викторияға ұнап қалады. Олар бірге балмұздақ жеп,
Дэнниге пианино үйретіп, киноға бірге барып, Дэнни оны сабақтан күтіп алып жүреді. Жақын болып кеткендері соншалық Дэннидің мойнындағы қарғыбауын шешеді. Ештеңе болмайды. Сол кезде ол бірінші рет терең демалады. Виктория оқуын бітірген соң олар Нью-Йоркқа кетеміз дейді. Дэнниге де бірге жүр дейді. Өйткені оған отбасының бір мүшесі ретінде қарайды. Сэмнің жұмысына көмектескені үшін Дэнниге ол ақша береді. Дэнни сол ақшаға заттар алайын деп дүкенге келгенде, ол жерден Барнидің қасында жүретін кісіні көріп қалады. Сөйтсем Барни тірі қалған екен. Ол Дэнниді Барниге алып барады. Мойны мен қолы гипсталған. Дэннидің мойнына жаңа қарғыбау байлап, төбелеске алып келеді. Дэнни одан анасы туралы сұрайды. Барни білмеймін, мен сені көшеден тауып алдым деп жауап береді. Дэнни адамдарды өлтіре алмаймын дегенде, ол ашуланып итеріп жібереді. Қарсыласын ұрмай тек қорғанып жүреді. Барни оған риза болмай, сол жерге балта лақтырып жібереді. Оны қарсыласа алып өлтірмекші болып жатады. Дэнни сонда да қорғанып жатады. Уайт ол жерге тағы 2 төбелескішті жібереді. Олар Дэнниге жабылып жатқанда, ақыры Дэнниге оларға жауап беруге тура келеді. Үшеуін үш жерге құлатып, оларды өлтірмей тұрады. Барни өзі атып тастайды. Үйге апарып оны қамап тастайды. Дэнни ол жерден шығып, Барнидің суреттерін ақтарып, анасының суретін тауып алады. Барниға барып одан сұрағанда, сенің анаң жүзікші болған деп жауап береді. Олар машинада келе жатып, Дэнни рөлге жабысып, машина аударылып қалады. Дэнни қашып Сэмге барады. Оларға анасының суретін көрсетеді. Суреттегі пианиноның атын оқып, анасы репетиция жасаған концерт залына келеді. Сол жерде жұмыс істейтін әйел оны есіне түсіріп, пианино ойнап отырған суреттерін көрсетеді. Үйге келіп, Виктория суреттен ойнап отырған музыканың ноталарын қарап, оны Дэнниге ойнап береді. Дэнни музыканы тыңдап, есіне анасы түседі. Сөйтсе Барни оны үйіне келіп, анасына жабысқан екен. Сол кезде анасы қарсы болған кезде оны өлтіріп тастаған. Дэнни шкафтан шығып оларға қарсыласып жатқанда, оны талдырып тастаған екен. Барни әлгі Дэнниді тауып алған дүкенге келіп, ол жерден Дэннидің үйін біліп алады. Сол сәтте ол қашпақшы болып жатады, бірақ үлгермейді. Сэм мен Викторияны шкафқа тығып, өзі Барнидің адамдарымен төбелесіп жатады. Осы сәтте Барни Сэмнің үйіне келеді. Дэнни де осы жерге келеді. Барни оған бұрынғы қауіпсіз өміріңе қайта орал деп қарғыбауын көрсетіп жатады. Бірақ ол анасын өлтірген есіне түсіп, оны қайта-қайта ұрып өлтірмекші болып жатқанда Сэм ұстап қалады. Барни мені өлтір, бірақ сен сол баяғы жыртқыш болып қаласың дейді. Сэм оның басынан гүл горшогымен ұрып тастайды. Арада бірнеше апта өтеді. Виктория концерт залында Дэннидің анасы ойнаған Моцарттың сонатасын пианинода ойнайды. Залда Дэнни, Сэм екеуі отырады. Дэнни анасын есіне алып, көзінен жас төгіледі. Достар, осы секілді қызықты видеоларды көргілеріңіз келсе, каналға жазылып, лайк басып, комментарий қалдырыңыздар. Келесіде кездескенше.